Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Әдеттегідей алдымен аңдатпаға шолу жасайық. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Польша елінің ауыл шаруашылық өнімдерін дайындаушы кәсіпкерлермен меморандумға қол қойды. Меморандумның мақсаты неде? Бүгінгі топтамада толығырақ. Қарағандылық полиция қызметкерлері облысымызда жол көлік оқиғаларының азайғандығын айтады. Бұл туралы облыс әкімінің бірінші орынбасары қатысқан көшпелі кеңесте мәлім болды. Қаламыздағы кеншілер даңғылы бойындағы жылу желілері жаңартылып жатыр. Жылу құбырларын жаңарту жұмыстары 4 айға созылмақ. Енді осы және өзгеде жаңалықтар жөнінде толығырақ. Әлемге танымал польшалық жеміс-жидек пен көкөністер енді Сарыарқа жерінде өсірілетін болды. Бұқаржы ауданында жаңа агроқалашық бой көтермек. Аталмыш жоспарды жүзеге асыру мақсатында облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Польша елінің ауыл шаруашылық өнімдерін дайындаушы кәсіпкерлермен меморандумға қол қойды. Алдағы уақытта облыс тұрғындары еуропалық сападағы отандық өнімді тұтынатын болады. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков Польша елінен келген инвесторлармен кездесу өткізді. Аймақ басшысы агроөнеркәсіп кешенінің құрылысында бірлесе жұмыс атқарудың маңыздылығы жоғары екендігін айтты. Себебі аталмыш жоба мен агрокешен құрылысының жоспары екі мемлекеттің үкіметаралық отырыстарында бірнеше мәрте қарастырылып талқыға салынған болатын. Бұл жоба біздің экономикалық әлеуетімізді арттырып қана қоймай, польшалық әріптестерімізбен бірлесе алыс жақын шет мемлекеттердің нарығына да шығуға мүмкіндік береді. Әрине, бірінші кезекте ішкі сұранысты толық өтеуге жұмыс жасайтын боламыз. Себебі елімізде сапалы жеміс-жидек пен көкөніс өнімдерінің жетіспеушілігі байқалады. Жаңа жоба мемлекетке кіріс әкеліп қана қоймай, аймақта жұмыссыздық көрсеткішінің азаюына да ықпал етпек. Болашақ өндірісте жұмыс жасайтын қазақстандық мамандарды польшалық әріптестеріміз оқытатын болады. Білім беру үдерісіне еуропалық университеттермен қатар отандық жоғарғы оқу орындары да жұмылдырылмақ. Ол үшін бірыңғай ғылыми оқыту орталығын құру жоспарланып отыр. Қарағанды облысы Қазақстанда аталмыш жобаны іске қосуға шешім қабылдаған алғаш өңір. Польша мемлекетінің жеміс-жидек, көкөністерді өсіру, өңдеу мен сақтау тәжірибесі мол. Біздің ауыл шаруашылық кәсіпкерлер жиған терген білімдерімен қазақстандық әріптестермен бөлісуге дайын. Аталмыш жобаның жүзеге асуына Польша Қазақстандық сауда өндірістік палатасының да септігі болғанына қуаныштымын. Облыс әкімі агроқалашықтың жұмысы аймақта ауыл шаруашылық саласының дамуына ықпал ететіндігіне сенім білдірді. Бұдан бөлек бұл жеміс көкөністі өнімді қайта өндеу мен сақтау шараларын жақсартатын болады. Агроқалашық құрылысының алғашқы кезеңіне польшалық инвесторлар 100 миллион ақш долларын жұмсайтын болады. Алмас Мұсабеков, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық полиция қызметкерлері облысымызда жол көлік оқиғаларының азайғандығын айтады. Алайда кей елді мекендерде жол апаты салдарынан орын алған кісі өлімінің көрсеткіші артқан. Жол бойындағы қауіпсіздік мәселелері облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаевтың қатысуымен өткен көшпелі кеңес барысында талқыланды. Жол сақшылары бейнебақылау камераларының көмегімен 7000-нан астам жол көлік қозғалыс ережелерін бұзу оқиғаларын тіркеген. Жедел басқару орталығының басты мақсаты барлық қылмыс пен тәртіп бұзушылыққа қарсы жылдам әрекет ету. Аталмыш жүйенің жұмысымен облыс әкімінің бірінші орынбасары Асылбек Дүйсебаев танысты. Көшпелі кеңесте көлік қозғалысының қауіпсіздігін қамтамасыз ету жұмыстары мен жол бойындағы бүгінгі жағдай жөнінде жергілікті полиция қызметінің басшысы баяндады. Жалғасбай Жақаев жол көлік оқиғалары барысында адам шығыны мен жүргізушілер мен жаяу жүргіншілердің жарақат алуы мен ажал құшу көрсеткіші азайғандығын айтты. Алайда Қарағанды мен Жезқазған қалаларында бұл көрсеткіш кемімей тұр. Көлік жүргізушілердің тарапынан жаяу жүргіншілерді қағып кету фактілері де тіркеліп отыр. В целом по области наблюдается снижение количества выявленных нарушений правил дорожного движения, допущенных пешеходами на 10,5%. Еще 86 происшествий или 35,2% приходится на столкновение. При этом общее количество столкновений выросло на 7,5% по сравнению с прошлым годом. Полиция қызметкерлерінің пікірінше, қауіпті жол бөліктерінде жол белгілері мен жолақтарының болмауы көңіл көншітпейтін көрсеткіштің негізгі себебінің бірі. Десекте басты кінә жүргізушілердің өздеріне артылады.
Темір тұлпар тізгіндеушілер тәртіпке тарту мақсатында жол бойында жылдамдық есептегіш құралдардың нақ пішіндері мен арнайы көліктердің макеттері орнатылған. Облыс әкімінің бірінші орынбасары жергілікті полиция қызметі басшысының баяндамасын қатан сынға алды. Асылбек Дүйсебаев жол белгілері орнатылуы тиіс көшелердің тізімі мен мәселені шешетін нақты ұсыныстар алға тартылмағандығын айтты. Бұдан бөлек облыс әкімінің бірінші орынбасары мемлекеттік тіркеу нөмірінсіз көлік басқарып жүрген жүргізушілерді анықтау жұмыстарында белсенді жүргізу керектігін ескертті. Себебі айыру белгілері жоқ жүргізушілер көбіне жол ережесін бұзады. Сами не раз видели, когда на большой скорости на красный свет машины без номеров ночью особенно проезжают. Потом, когда видео вам скидывают, вы найти не можете, потому что нет номеров, получается. В других городах такого нету. Кеңес барысында Қызылорда Павлодар көлік жолының ДСК-дан Ақтас кентіне дейінгі бөлігіне ерекше назар аударылды. Бұл аймақта үлкен ойықтар мен тесіктер пайда болған. Салдарынан көлік жүргізушілер қарсы бетке шығуға мәжбүр. Бұл жағдай Асылбек Дүйсебаевтың наразылығын тудырды. Терпеть это нам как власти, при том, что мы в городе сейчас большой объем будем работать делать, я думаю, это недопустимо. Я с вами полностью согласен. Есть, конечно, определенные причины, как вы отметили, но буквально с понедельника мы приступим к работе. Я приношу свои извинения перед населением региона, перед населением города Сарай. С понедельника мы приступим, возьму на личный контроль. Көшпелі кеңес қорытынсы бойынша Асылбек Дүйсебаев жол көлік оқиғаларын санын азайтуға және жарақат алу көрсеткішін өспеу үшін қажетті шараларды қолдануды тапсырды. Сонымен қатар облыс әкімінің бірінші орынбасары әкімдік аппаратына бірлескен рейд ұйымдастыруды жүктеді. Оның мақсаты жол көлік қозғалыс ережелерін бұзу барысында қызметтік куәліктерін пайдаланып жауапкершіліктен жалтаруға тырысатын мемлекеттік қызметтің әр саласындағы шенеуніктерді анықтау болып табылады. Асылбек Дүйсебаев тәртіп бұзушылардың әрекетіне көз жұмып қарайтын жергілікті полиция қызметкерлерін жұмыстан шығару керектігін ескертті. Жалпы алғанда мемлекеттік органдармен сыбайласы жұмыс істейтін барлық жүйені өзгерту қажеттілігін айтты. Албас Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгін қасиетті Рамазан айының мың айдан да қайырлы қасиетті Қадыр түні. Бұл түні барша мұсылман баласы құлшылық амалдарын көптеп жасауға тырысады. Себебі жасалған бір амалға 83 жыл 4 ай немесе мың ай жасағандай сауап жазылады. Құран кәрімде Қадыр түнін құлшылықпен өткізген жанның өткен күнәлері кешірілетіндігі айтылған. Сонымен қатар адамдардың келесі жылғы тағдыры жазылады. Қадыр түнінің сауабынан қапы қалмай қандай амалдар жасаған жөн? Бір түні мың айға татитын бұл түнінің ерекшелігі жайлы толығырақ арнамыздың тілшілері тарқатады. Қадыр түнін әркім өз түсінгенінше қадірлейді. Біреу кино көріп уақытын өткізсе, енді бірі сауаптан құр қалмаудың амалын жасайды. Сауапқа көптеп кенелетін қадыр түні мұсылман баласы үшін ерекше ыстық. Бұл түнде мұсылман қауымына тура жолды нұсқаушы Құран кәрім аяттары түсе бастаған. Қадыр түнінде аспаннан сан мыңдаған періштелер түсіп, таң атқанша барлық дұға тілектерге әмин айтып тұрады. Облыстық мешіттің бас имамы бұл түнді адамдар мешітте өткізсін деген қағиданың жоқ екендігін айтады. Өмірзақ қажы Бекқожа халықты бұл түнді діни кітаптар оқып, дұға тілек жасауған дейді. Өйткені бұл күні жасалған әрбір құлшылық өзге уақытта мың ай тоқтаусыз жасағаннан да артық деп түсінген жөн. Сол түнді басқа бір нәрсеге алаңдамастан, ықыласпенен, жүрегіміздің ниетіменен, Алла Тағалаға ғибадат ретінде отыру лазым. Ал енді отырып, телевизор көру, футбол көру, басқа да нәрсемен шұғылдану, ол есептелінбейді, ол қадыр түнін күтіп алып, қадыр түніне құрмет қошемет қылғанға жатпайды. Рамазан айының санаулы күндері қалғанымен мешіттің бас имамы шаһарымызда биылғы жылы сауапты істердің көптеп жасалғандығын айтады. Рамазан айының әр күнінде мешіт асханасында тегін ауызашар берілген. Сонымен қатар жағдайы төмен жандарға қаланың ерікті азаматтары қаржылай көмек көрсеткен. Облыстық мешіттің жанынан мектеп жасындағы балаларға діни танымдық курс ұйымдастырылған. Аталмыш курсты жаз айларында тағы да ұйымдастырсақ деген ойымыз бар, дейді мешіт имамы. Қадыр түнінде мешітке жамағаттың келуі ол өзі ерекше. Осы мешіт мысалы 4000 адам сиятын болса, осы мешітке 4000 адам бұл далада көптеген адамдар сыртта қалады. Бұл дегеніміз халықтың үлкен ислам дінге деген рухани бір ізденіске деген құштарлығы деп
түсінеміз. Мешіт басшылығы басқа түндерге қарағанда қадыр түнінде халықтың легі көп болатынын айтады. Осыған орай бүгін орталық мешітте облыс әкімінің қатысуымен ауызашар беріледі. Сонымен қатар көпшіліктің сұрағына мешіт имамдары жауап береді. Асыл Қайырқызы, Жақсылық Нұртаев, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Дәл қазір бізде жарнамалық үзіліс, арнамыздан алыстамаңыздар. По данным Департамента внутренних дел, большинство квартирных краж происходит путем проникновения через окно. Обычное пластиковое окно можно взломать меньше, чем за минуту и без особого шума. Компания Galaxy рекомендует высокопрочные окна торговой марки Galvin и противовзломную фурнитуру Farnax, которые лишают грабителя возможности быстрого и бесшумного проникновения. Спрашивайте у изготовителей окон вашего города. Хабарымызды одан әр жалғастырамыз. Қаламыздағы кеншілер даңғылы бойындағы жылу желілері жаңартылып жатыр. Бір шақырымға жуы құбырды қайта салу жұмысын Темір Арка компаниясы атқаруда. Мердігер мұндағы жұмыс 4 айға дейін созылатындығын айтады. Аталмыш шаралар жаңа жылу маусымына дайындық жоспарына сай жүзеге асуда. Тақырыпты тілшіміз тарқатсын. Кеншілер даңғылындағы тозығы жеткен мына жылу құбырлары алдағы уақытта қайта жаңартылатын болады. Маусым айында басталған жұмыс күзде аяқталады деп жоспарланып отыр. Нысанда пайдаланылатын құбырлар Ресейден әкелінеді. Мердігер мекеменің қызметкерлері мұны отандық материалдардың сапасыздығы мен емес, қажетті диаметрдегі құбырдың елімізде дайындалмайтындығы мен түсіндірді. Дайындаушы зауыт өз өнімдеріне 50 жыл кепілдікте беретін көрінеді. По факту сейчас уложено. Біз қазіргі жұмысты диаметрі 7 сантиметрді құрайтын құбырлармен бастадық. Ресейге тапсырыс берген тавардың диаметрі 820 сантиметр болады. Бізде мұндай көлемдегі өнімдер өндірісте жоқ болғандықтан шетелден алдыртып отырмыз. Құбырлар сапасы да жақсы болады деп күтілуде. Жаңарту жұмысына қаражат Нұрлы жол бағдарламасы аясында ұлттық қордан бөлініп отыр. Қайта салынатын жылу торабының жалпы ұзындығы 900 метрді құрайды. Бүгінде жылу жабдықтарын орнатуға дейінгі дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Работы по благоустройству будут завершены. Қайта жаңарту жұмыстары үстіміздегі жылдың қазан айында аяқталуы тиіс. 4 ай еңбектенетін жұмысшылардың күн тәртібі де өндіріс орнының кестесіне сәйкес. Жұмыс күшіне тартылғандар өзге аймақтардан емес, қарағандылық тұрғындар. Құбырларды төсеуде атқарылатын еңбектің бәрі әзірге 20 адамға жүктеліп отыр. Жұмыс толық аяқталғаннан кейін Гоголь көшесіндегі жылу жүйесін жаңарту қолға алынады деп жоспарлануда. Сымбат Санатқызы, Жақсылық Нартай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Астана – бейбітшілік қаласы. Осындай атаумен қаламызда мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған акция өтті. Бастамаға мұрындық болған Қазыбек би ауданының мүмкіндігі шектеулі жандарға үйде әлеуметтік қызмет көрсету бөлімі. Бүлдіршіндердің құрметіне дастархан жайылып, мерекелік шара ұйымдастырылды. Бүгінгі мерекелік акцияда 40-қа жуық балаларға арнап дастархан жайылды. Бүлдіршіндерге көтеріңгі көңіл күй сыйлау үшін сайық мазақтармен қатар түрлі өнерпаздар да шақырылған екен. Келген балалардың ата-аналары ұйымдастырушыларға ризашылықтарын білдіріп, алғыстарын айтты. Бүгінгі болып жатқан осы ресторанның әкімшілігіне мен бірлестіріп отырған іс-шараға ата-аналардың атынан рахметімізді айтамыз. Және де тағы басқа осының мәдени қызық шаралар өткізеді. Сонымен қатар парктерге, концертке, тағында басқа спорттық ұйымдастырылған шараларға қатыстырады осы балаларға. Сондықтан осы өз атынан және осы ата-аналардың атынан үлкен алғысымызды айтамыз. Қазіргі уақытта Қазыбек би аудандық үйде әлеуметтік көмек беру бөлімі 156 мүмкіндігі шектеулі бүлдіршінге қызмет көрсетеді. Мамандар жас жеткіншектерге көтеріңкі көңіл күй сыйлау үшін ай сайын түрлі шаралар ұйымдастырып тұруды дәстүрге айналдырған. Ай сайын біз театрларға, кинотеатрларға, кафелерге, ресторандарға қайырымдылық астар болады бізде. Біздің қызмет көрсету бөлімінде әлеуметтік қызметтер әртүрлі жоғарғы біліммен дефектолог, логопед, әлеуметтік қызметкер мамандары жұмыс көрсетіп осы балаларға қызмет көрсетеді. Мүмкіндігі шектеулі балаларға көмек көрсететін әлеуметтік бөлімде 26 қызметкер еңбек етеді. Мамандар балалармен аптасына екі рет
бір жарым сағат көлемінде жұмыс жасайды. Айдар Дәуренұлы, Жақсылық Нұртай, Арман Нартай, бірінші қараған телернасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде, Теміртау қаласындағы дүкендердің бірінің сатушысы мен күзетшісін ойыншық тапаншамен қорқытып, 130 мың теңгені қолды еткен қарақшылар құрықталды. Облыстық және Теміртау қалалық ішкі істер басқармасы криминалдық полиция қызметкерлері ізін суытпай ауыр қылмыстың бетін ашты. 25 маусым күні жедел іздестіру іс-шаралары кезінде полиция қызметкерлері 27 және 28 жастағы облыстың тұрғындарын ұстады. Күдіктілер Теміртау қаласындағы дүкендердің бірінің сатушысы мен күзетшісін ойыншық тапаншамен қорқытып, 130 мың теңге алып кеткендігі туралы мойындау көрсетпе белгілерін берді. Сондай-ақ ұсталғандарға қатысты тергеу амалдарын жүргізу кезінде олардың металлургтер шаһарының аумағында осыған ұқсас тағы 7 қылмыс жасағандықтары анықталды. Барлық фактілер бойынша қылмыстық іс қозғалды. Күдіктілер ұсталып, қамауға алынды. Шетелдік мамандар күрделі жарақаттарды емдеудің жаңаша тәсілдерімен таныстырды. Қаламызда қарағандылық травматология дәрігерлерінің басын қосқан конференция өтті. Басқосуда травматология саласындағы өзекті мәселелер талқыланды. Статистикаға жүгінсек, травматизм бүгінде 40 жасқа дейінгі еңбекке жарамды тұрғындардың өліміне негізгі себеп болып отыр. Полижарақат бұл адам мүшесінің екі немесе одан да көп жерден жарақат алуы. Полижарақат нәтижесінде науқастың ішкі мүшелеріне зиян келіп, арты өлімге әкеліп соқтыруы мүмкін. Сонында ауыр ашық сынулар мен асқынулар пайда болады. Медицина в Казахстане развивается семимильными шагами. Қазақстанның медицина саласы қарқынды даму үстінде. Халықаралық конференциялар, семинарлар ұйымдастыру осыған себеп болуда. Бұл шаралардың барлығы осы елде медицинаның болашағы айқын боларының кепілі. Травматологиялық жарақаттар жас адамда жиі кездеседі. Бұл адамның маңызды мүшелеріне әсер етіп, соны қайғылы оқиға дейін әкеліп соқтыруы мүмкін. Мақажанов атындағы клиника жаңа технологиялар мен заманауи әдіс-тәсілдерді енгізуде үнемі алда келеді. Біз өз мамандарымызды жыл сайын түрлі шеберлік сабақтарына жіберіп отырамыз. Медицина саласындағы жаңалықтарды жіберіп алмау үшін әлемнің барлық мемлекеттеріндегі травматология саласының мамандарымен тығыз байланыста жұмыс істейміз. Конференция жұмысының барысында қазушылар травматология саласындағы өзекті мәселелер талқылады. Сонымен қатар асқыну қауіптілігін азайтып, науқастарды жылдам емдеудің жаңаша тәсілдерімен танысты. Алмас Мұсабеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Медицина тақырыбын жалғастырайық. Гиппократ медициналық фирмасында жаңа мобильдік орталық ашылды. Енді клиниканың жедел жәрдем қызметін шақырған қарағандылықтарға мобильді ультрадыбыстық зерттеу құрылғысы да көмекке келеді. Медициналық орталық мемлекеттік және жекеменшік серіктестік аясында облыстың денсаулық сақтау мекемелеріне қосалқы мердігерлік бойынша қызмет көрсетеді. Бұл тұрғындарға мемлекет есебінен Гиппократ емханасының барлық ем-дом шараларын толығымен алуға мүмкіндік береді. Гиппократ емханасында 2001 жылдан бастап дыбыстық зерттеу құрылғысы орнатылған. Қарағанды аймағы бойынша тұрғындар сұраныстың артуын есепке ала отырып, арнайы ультрадыбыстық зерттеу орталығы құрылған болатын. Қазір аталмыш орталықта 8 аппарат бар. Олардың 6-ы стационарлық болса, 2-і көшпелі жабдық. Егер де науқас адамда қатты түйілу немесе басқа да жағдай болса, онда біз көшпелі дыбыстық зерттеу құрылғысы арқылы ол адамды сол жерде қарап, қай жерінде тас бар, соны дер кезінде уақыт жоғалтпай тексере аламыз. Бұл өз кезегінде жылдам әрі сапалы медициналық қызметті ұсынуға мүмкіндік береді. Мемлекеттік және жекеменшік серіктестік аясында Гиппократ медициналық фирмасы облыстың медициналық ұйымдарына қосалқы мердігерлік бойынша қызмет көрсетеді. Бұл тұрғындарға Гиппократ емханасының мемлекет есебінен қызмет көрсетуде барлық ем шара түрін толығымен алуға мүмкіндік береді. Көшпелі аппараттардың көмегімен үй жағдайында да ауру адамға диагноз қойып, тегін кеңес беруге болады. Ал одан кейін зерттеу мен тексеру стационарлық құрылғыда жалғасады. Целью создания центра было... Орталықты құрудағы басты мақсат Қарағанды жұртшылығы үшін дыбыстық зерттеу құрылғысын пайдалануда олардың уақыты мен қаражатын үнемдеу. Сонымен қатар қызметтік сапа жағында жоғалтпау болды. Қарағандыдағы Гиппократ емханасындағы кейбір аппараттар еліміз бойынша жалғызданады. Енді орталықтың көмегімен уақыт жоғалтпауға болады. Жекелеген елді мекендерге шығу, сондай-ақ кәсіпорындар мен мекемелерде скринингтік және басқа да зерттеулерді жүргізу емхана ұсынатын үлкен мүмкіндік болмақ. Меруерт Толкиева, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Апта соңына келіп түскен ақпараттар легі міне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар.
назарларыңызға рахмет. Алдағы демалыс күндеріңіз сәтті өтсін. Аман сау болыңыздар.